Bırak şimdi İlyas koy. Biz hazır ortağa tağı da bir jöpti şakırgımız keptir. Sağınıp kaldık, ortağa şıkıp kaldık, köp boldı. Sportivka men taqıya giygen keremet ülgü görsetip oturgan Kazıbek Talayev ortağa kele koy. Kazıbek otur, jayğa sende asinatpen bolğan jağdaylardı bärilginiz bilesiz, bırak Kazıbek öz taŋdauın jasada. Mahabat üşin küresem dedi, jäne älümettik jelide sol küresting nätijesinde körüp jatırmız. Tanıştıkları ädemi jalgasıp jatkan siyaqtı, bırak onun bärin mıŋ ret körgenşe asinattıŋ ağzından bir ret estigen artık jarnamadan keyin alsamaŋız. Махабат үшін күресуге дайынмын деп шешім қабылдағалы бері ортада Қазбек пен Асинат болған жоқ, кәдімгідей сағынып қалдық, не жаңалықтары бар екен. Иә, шынымен де, және көрерменнің көкейінде тұрған тағы да бір сауал. Өткен жолы бір енді сын емес бір ескертуімді айттым ғой, иә, қандай киім кисеңіз де күлімдегеніңізден артық болмайды деп. Бүгін енді Асинат қандай киім үлгісімен және күлімдеп көзі жарқырап жайнап шыға ма, жоқ па? Қазір көреміз, келіңіз Асинат. Енді бұрынғы Асинат кішкене оралайын деген сияқты. Сәл-сәл, иә. Қалыңыз қалай Асинат? Жақсы, каблугым астын тесіп келдім. Солай ма? Иә, дайындап. Әдейі ыңғайлы болсын деп па? Жоқ, мынасын андай кішкене сәл сондай комментарийлер келіп жатыр ғой соған. Бір-екі не алайын дегенмін ғой. Түсіндіріп айтып кетейін дегенмін ғой. Қандай комментарий? Ашық айт, мен сөйлеп отыр. Жаңағы Асинаттың сөзінен шықпайды жаңағы. Подкаблук деген сияқты, иә, дүниелер жазып жатыр. Бірақ менің ойымша бар ғой, Қазыбекке ол қатты әсер етіп жатқан жоқ сияқты. Ол неге сізге әсер етеді, Асинат? Енді халық айтады, ел айтады, бірақ сіздердің араларыңыздағы кіршіксіз сезім, сіз солай махаббатты көрсеңіз, солай сезсеңіз, солай сізге ыңғайлы болса, сіз біреудің алдында махаббат мәселесінде жауап берулеріңіз керек пе, жоқ па? Жалпы енді халықтың алдында жүргеннен кейін жауап беретін жерлер болып қалады екен. Иә, енді мысалы жауап беретін жерлерде өтірік айтпа, болашақ жайлы кәдімгі алдама деген сияқты. Бірақ енді қарым-қатынасты қалай құру деген формула әр адамға байланысты өзгереді ғой енді ол. Қазыбек сізді солай қабылдайды. Оны сіздің пікіріңізден шықпады деген сөз емес, мүмкін ойларыңыз бір жерден шығып тұрған шығар. Кім біледі? Иә, дұрыс. Дұрыс, дұрыс. Шахкерім бәрін айтып тастадың ғой деген сияқты болып тұр ғой. Асинат. Жоқ, енді Асинаттың шамына тиіп жатыр екен. Иә, негізінде иә. Кешеде осы туралы бір-екі әңгіме болған. Көбінесе айтып отыр ғой, енді Альфонс сол үшін жалғастырып отыр деген сияқты. Иә, болмаса осы Асинаттың ақшасына бола жүр деген сияқты. Оның бір тиында онда ештеңесі керек емес. Негізінде просто сезім болғаннан кейін, махаббат болғаннан кейін ары қарай енді күрескім келді, сол себепті де айттым да. Ал жаңағы елдің айтқаны әсер ете ме? Мысалы кеше ғана Нұрлан айтты, Асинаттың арқасында ақша тауып жүрсің. Иә, ол енді негізінде Нұрланның айтып отырғаны рас, ол постоянно емес, басында базар жоқ. Кім Асинат маған осындай бағыт бағдар берді, осылай істесең болады деген сияқты. Одан кейін маған араласпайды Асинат. Мен айта салайыншы. Мен сөзімді аяқтай салайын. Иә, сондай болды. Енді сол жерін ғана не істедім. Ал Нұрланның айтып отқаны, осы уақытқа дейін каждый күн Асинат маған көмектесіп жүреді деген сияқты. Ол вообще шындыққа жанаспайтын нәрсе. Ал енді Асинат. Былай ғой, енді мен өзім жалпы негізі сауда саласында жүргеннен кейін түрлі марафондарды да ұйымдастыру арқылы мен адамдарға мотивация беремін, иә. Осылай бастауға болады, осылай жасауға болады деп. Тура солай бұл кісі енді инстаны алып, алғашқыда осылай жаңағы реклама жағынан яған кезде оңай, былай істей сал, былай істей сал, былай істей сал болды. Мен тек сондай сөздер айтқаным болмаса, бірақ шын мәнінде менің арқамнан ақша тауып жатқан жоқ. Айта кететін мәселе, бұл кісі өзі алғаш келгенде айтты ғой, ән жазамын деп. Ән жазудың өзі қандай сумма мысалға, иә? Бағасы мысалға Қырғызстан елінен кәдімгідей ұсыныс түсті бізге. Осындай бір әніңді, өткен жерде отырған әніңді бізге сатшы деген кісі деп осы кісіге шықты. 2-3 әндер ұсынылды негізінде. Бұл кісі енді ән жазумен алысатын болғаннан кейін өзінің ақшасы мен тауып жатқан ақшадан ақ көп деп айтсам қателеспеймін негізінде. Өзінің ақшасы өзіне жетеді. Мен ақша сұраған емес негізі осы күнге дейін.
Енді елге тегін үлестіріп жатқан ақылын неге Қазыбекке айтпасқа? Әрине, ол ақылды үйіп төгіп Қазыбекке де береді ғой. Енді ақылды жігіт соны кәдімгі түртіп алып кетіп бара жатыр. Сөйтіп кездесулерің болды ма? Иә, болды. Күнделікті кездесіп жүрген сияқтысыңдар ғой. Иә, жоқ, күнделікті болғанда алдында осы студиядан шыққаннан кейінгі сол күні кездестік. Одан кейін не ауыз ашады. Ой, онда жаңағы Қазыбек пен Асинаттың түсіретін видеолары бір кино туынды ғой шіркін жаңағы. Кан фестиваліне жіберсе жүлделі орын алатындай. Бүгін не дайындап келді екен? Жоқ. Неге? Иә, сол күні кездестік, бізге бір ай болған екен, сол күні бірге отырып ауыз аштық. Осы жерде бұл кісі өзінің сыйлығын берді, мен ол кезде енді қандай да жағдай болмасын бәріне дайынмын деп келгендіктен ешқандай сыйлық алып келген жоқ болатынмын. Содан кейін кешкісін ауыз ашарға бірге ауыз ашып, мен сол кісіге өзінің сыйлығын беріп сол жерде қайттық, видео түсіретіндей болған жоқпыз. Ал одан кейінгісінде жылап-жылап шаршаған шығарсын, енді бір шыңғыртайын деп өзім мені жаңағы неге саябақ қалып барған болатын, жаңағы нелерге мінгізіп, карусельге. Аттракциондарға. Иә, жылап-жылап бір шықтың, енді бір шыңғыртып алайық деген секілді. Одан кейін одан да видео болған жоқ, одан да видео түсірген жоқпыз. Болды, сонымен осылай қазір осы жерде кездесіп отырмыз, болды. Шыңғырдыңыз ба? Иә, шыңғырдым. Иә. Онда жаңағы діттеген мақсатына жетіпті. Сөйтіп кездесулер болып жатыр, бірақ видеоға түсіріп жатқан жоқпыз дейсіз. Енді әлеуметтік желіге салып не істеп жүрік, арасында үзінділерін дегендей. Бірақ енді бір жағынан біз сол кездесулеріңізді аңсап жүрміз, куәгері болғымыз келеді. Келесі жолы кездессеңдер міндетті түрде түсіріп келіңдерші кәдімгі. Мобилограф шақырып, алты көйлек ауыстырып жүретін айсынат не болған саған? Жоқ, жақсы, бәрі күшті. Иә, енді негізінде енді алдындағы өткен жағдайлардың бәрі енді одан шығу сәл-сәл қиын ғой. Біраз уақыт талап етеді. Уақыт алады. Сол себепті де алдағы уақытта бұрынғы қалпымызға келеміз деп уәде беремін. О, болды. Ендеше соны күтеміз. Ал енді қатысушылар не дейді екен? Егер пікірлері бар болса, ойлары бар болса, кенже. Әрине, кенжеден басқа ешкімде ой жоқ. Әрине, иә. Не, жаңа айтып отыр ғой, кеше Асинат болған жоқ. Сол кезде Нұрлан тисіп өтті ғой, бірдеме, сен Асинаттың арқасында бірдеме, ақша тауып жүрсің, анау-мынау деп. Ал мен оған басқашалай қараймын. Білмеймін, басқалар ойлағандай ойламайды екен. Мен кәдімгі анау отбасы басталып келе жатқан кезде бір ұйымшыл отбасылар болады ғой, бір жаққа жаратқанша бір бірін деме, бірге ақша жинап, бірге көтеріліп, бір біріне көмек беретін. Yeah. Сондай бір отбасы неге көрмейсіздер қазір кіші басталып келе жатқан? Мен сондай нәрсе көремін. Ертең мысалы үйде мысалы үйлі баранды болатын кезде де бұлар ақшасын далаға шашпайды, бір бірін сүйреп, біреуінде болмай қалады деп, біреуі бір сүйреп, бір біріне қорғаныс болып, бір біріне демеу болатын жандарды көрдім. Ай, осы кенжемен бүгін пікіріміз бір жерден шығып жатыр. Сендер жігіттер айтасыңдар ғой, иә, қасымда менің қанаттандыратын, мотивация беретін, мені миллионер қылатын жар керек деп айтасыңдар. Енді жасап жатыр ғой, неменеге көзі отыр әні. Жасап жатыр ғой. Жалпы өзгеге көмектесеміз ғой, а бірақ жанымызға жақын адамға көптеу көмек беретін болсақ, одан әрі сауап аласың, әрі нәтижесін көресің, сонымен бірге өмір сүретін болғандықтан сол арқылы табысты табуға да болады. Тем более ер азаматын разы қылса, ол жаңағы оранға, орамалды әйел азаматтарына ол парызды болып та есептеледі. Ол өзінің ер азаматын разы. Әйел азаматына. Әйел адамның тапқанынан ер адамның тапқанда береке бар дейді. Мысалға біз 1000 теңге тапсақ, оны жоқ қылып жібереміз. Ал ер адам 1000 теңге тапса, міндетті түрде соған көптеген дүниелерді ала алады негізінде. Берекесі бар. Сондықтан енді бір жағынан үйтіп сынамаңыздар деп айтқым келеді. Я, қақырмын. Я, кенжеде дұрыс айтып кетті. Мына жерде екеуі де өте керемет жұптар ғой жалпы. Бізге бір жағынан керемет жаңағы махаббаттың арасындағы жаңағы кикілжіңде де жеңісті жаңағы бірінші орынға қойып жатқан қаншама қиын сәттерді артқа тастап жатыр ғой жалпы. Я, кешегі табыс жайлы да айтып отыр ғой енді. Менің кімге айтты осы жерде? Сенен көп деп, иә, сенен де көп деп. Сол себептен де Асинат келгелі табысы өсіп жатқаны рас шығар, бірақ Асинат оған жай ғана себепші деп ойлаймын. Асинат жаңағы өзі де айтып отыр ғой, өзінің мен ғана жолын көрсетіп кеттім, бірақ Асинат Қазыбектің бағы осы Асинаттың келгеннен табысы да ертең болашақ жары да осымен ұштасып тұрған шығар. Сол себепті екеуіне тек қолдау білдіргім келеді, сол себепті көрермендерге де айтамын, сондықтан жаман ойды қойып тек қана жақсы пікір білдіріп болашаққа тек бақыт тілесек деймін. Бақыт тілейік дейді. Өзі осылай, өзім айтып жіберейін. Кеше Қаһарман екеуміз осылай әңгіме айтып қалдық. Сол кезде Қаһарманға да айтқым, білмеймін енді осы бағдарламаға келгенде бір бағым шығар деп ойлаймын. Бір ойламаған жерлерден кәдімгі керемет ұсыныстар түсіп жатыр да, ұсыныстар керемет.
Кеше қаһарманға да айтам, ол да давай істеп қал деп отыр дегенде болса. Иә, енді ұсыныс бар кезінде жасап алу керек, иә? Иә, досым, не ғой, айтайын дегенім, жалпы енді алдында Шымкентке барып қайттыңдар, иә? Сенаттың ата-анасымен танысып, енді сен жақтан ата-ана не деп отыр жалпы бұлайына кішігірім, иә? Енді осы мәселе бойынша, содан кейін осы сұрақ, екінші сұрақ, Сенат что-то ойланып отырсың, сен негізі бірдеңе ісі ойлап кетсең, что-то бірдеңе болып тұр деген сияқты да, мысалы өз ойым. Настроение түсіп қалған ба? Жаңа қарап отырсың былайынан. Бірдеңе тұрған сияқты да? Жоқ, мен жалпы айта салайыншы. Алдында енді екі бағдарлама шын мәнінде мен үшін ауыр болды. Кейбіреулерге ауыр сөйледім, иә, ренжітіп алған болсам кешірім сұраймын. Ал кейбір жерлерде түсініксіз жағдайларға өзімнің сансыз сұрақтарыма жауап таба алмай отқан кезінде ойымды дұрыс жеткізе алмадым. Енді қазір айтқым келеді, өткенде контент үшін деп айтылды. Иә, контент үшін осы күнге дейін жасырғаным рас, және халықтың алдына шығып шындықты мойындаймын, өтірік айттым деп мойындағаным да рас. Бірақ алайда до конца контент үшін деп қадалып тұрып алатын болсам, оны халықтың алдына шығып мойындамас едім. Және де халықтың алдына шығып шындықты мойындамай, одан да пасық, надан адам болып, осы жерде көріністі көріп, сол нәрсемен осы жерден шығып кеткенім дұрыс еді. Жоқ, мен ақиқатты мойындадым. Яғни до этого контент үшін болды, ал одан кейін ары қарай контент үшін емес, халыққа шындықты айттым, контент емес, жайып айттым деген секілді, соны түсіндіргім келді. Иә. Ақпарат шықпағанда, шыққаннан кейін барып айттыңдар ғой, болды. Жоқ, соны түсіндіргім келді. Ол кезде екі бағдарлама ауыр болды да, ойларыма түрлі нелер келе қойған жоқ. Жалпы айтып жатырмын мен. Общий айтып жатыр, общий айтып жатыр. Нұрлан бұған талқан болмай ақ қойшы. Маған айтып жатыр, маған. Нұрлан маған айтып жатыр. Маған айтып жатыр. Общий айтып жатыр ол. Жоқ, жалпы енді контент үшін емес бұл. Яғни контент үшін болатын болса, мен до конца өтірік айтып жасырып кете салар едім. Бірақ контент үшін емес екен, шынайы сезім үшін келгенімді Қазбектің өзіне айттым. Қазбек қажет болса, мен халықтың алдына шығып контент емес екенін мойындай салам дедім. Асенат, сәлеметсіз. Жалпы айта кетерім сіздерге, Қазбек пен Асенатқа ондай адамдар да бар, көре алмайтын шытар. Мысалы Қазбек пен Асенатты қарап, расында да Қазбек қазір вообще басқа адам, енді келген адам мен қазіргі таңдағы Қазбек екеуі екі түрлі адам. Мен шынымды айтсам қуанып отырмын. Қазақтың мысалы бір притчасын естігемін, керемет бір нақыл сөздер ғой. Жақсы әйел дейді, еркектің жанында болып, еркек жақсы әйелді кездестірсе отбасылы болады дейді. Байыт дейді, семірет дейді, яғни дәулеті асады дейді. Сол дәулеті асып келе жатқан екі жұпты көріп отырмын шынымды айтсам. Мысалы менде айыммен, например, екеуміз қарым қатынас, яғни басталғаннан бері менде мысалы салмақ жинап отырмын, өздеріңіз көріп отырсыз, ішім кетіп, например. И ол да очень хорошо. Сол себепті сіздерге айтарым, тек қана шытар көре алмайтын адамдардың сөздерін вообще елемеңіздер, жағдайларыңызды жасаңыздар, болашаққа бағдар құрыңыздар, екеулерің бақытты болған қалай. Сонда Нұрланды айтып отырсыңдар ма, меңзеп шытар көре алмайды деген сияқты. Бір жағынан енді Асенат, өз аузыңыздан шыққан сөз ғой, енді мен қалай болса да енді контентімді жалғастыруым керек. Мен осы күнге дейін сосын айтпадым дедім, иә. Контентімді жалғастыруым керек болды, жеп отырған нанын болғандықтан сол үшін жасырып келдім осы күнге дейін. Сол үшін де Нұрлан сол жаңағы айтқан сөзін айтты ғой. Иә, ары қарай енді шындықты айтуға келдім. Неге? Өйткені шынайы сезім үшін келгенімді. Және бұл жерге бұл енді шынайы бағдарлама болғандықтан шынайы, иә, өзімнің жасырғанымды, ақиқатымды, шындықты айтайын, себебі шынайы сезіммен келдім деп Қазбек үшін шындықты мойындауға келдім. Сонда махаббат үшін контентімді құрбан еттім дейсің бе? Жоқ, контент маған қазір қатты особо қызық емес қой. Қызық емес қой. Осы күнге дейін қызық болып келді, енді қызық емес. Менің ойымша, шынайы өмірдегі махаббатты, отбасын көрсетіп, балаңның өсіп жатқанын көрсетіп, күнделікті тұрмыстық тіршіліктегі болып жатқан жағдайларды, кішігірім тосын сыйларды көрсетудің өзінен артық контент жоқ. Жас жасырғанмен салыстырғанда әлдеқайда жақсырақ контент деп ойлаймын өз басым. Енді жаста мойындадым, бірақ қазір Құдайға шүкір көшеде тәте апа болып жүрмін. Бір рахмет әйтеуір соған да, бір жағынан өзім әйтеуір сыйластыққа күшті болып қалды, бәрі сыйлайды мені қазір, бәрі көшеде тәте апа деп. Иә, автобуста орын беріп жатыр, бәрі автобуста орын береді, әйтеуір сыйластыққа ие болып қалдым, бәрінен бір дұрыс қой, дұрыс қой. Иә, бір жағынан. Сондықтан енді Нұрлан естігенін айтты да, екінші мәселе жаңағы сіз өзіңіз келіп, мысалы Қазбек отыр, мен саған айтатын ақиқатым бар десеңіз бір жөн, бірақ Қазбек алдын ала біліп алды ғой жаңағы сол жас мәселесінде бір гәп бар екендігін. Кенже айтпақшы. Сондықтан енді қаншалықты сіз аштыңыз бұл мәселені? Ол мәселе ашылғаннан кейін мойындадыңыз ғой тек қана. Иә, мен ары қарай дайынмын дедім ғой. Жалғыз сізге ғана емес, халықтың алдында да шынайы сіз үшін келгенімді және сезімнің шынайы екенін мен мойындауға дайынмын дедім. Иә, ең бастысы мойындады. Медина.
Негиз Нурлан айтып кеткен шындық қой, енді мұны мойындаудың қажет деп ойлаймын. Және Қазбекке сұрақ қойып кеткім келеді. Осындай ситуациядан кейін, саған өтірік алдаған ситуациядан кейін, сендерде араларында сенім бар ма? Және болашақта деген үйленіп жатсаңдар сол сенім қала ма? Ара-қатынастарың баяғыдай бола ала ма? И және Асинат сені болашақта алдап кете ме деген сенде ой қалыптаспай ма? Күдік болмайды. Заңды сұрақ. Иә, сұрағың өте орынды. Иә. Ондай ойлар болмады емес, болды, бірақ дәл қазіргі уақытта, дәл қазіргі өмірімізде менде ондай ойдың бәрі уже сейіліп қойды. Өткен себебі дүйім жұртқа өзім мен сен үшін бәріне дайынмын деген қыз ол болашақта енді өзің жасырған. Иә. Жасырмайды деп ойлаймын, ештеңе. Сенемін. Сенемін дейсің ғой. Сенімге нұқсан келген жоқ. Мадина, біздің арнайы шақырылған сарапшы қатысушымыз. Мен сіз беріп атқаныңызға, жалпы Асинатты жақсы танимын, жігітті жақсы танымасам да былай араласымыз бар. Сұрайын деген сұрағым ең басты мазалайтын ол жігіттің ата-анасы не деп жатыр. Өйткені негізі қарсы айтпақшы Бексұлтан нәрсесі болу керек еді негізі. Қарсылық, өйткені жалпы айтқанда екі қыз бен жігіттің арасында қандай жақсы нәрсе болса да жалпы сыртқы факторлар қанша дегенмен де әсер етеді. Және де менің ойымша сені бағып өсірген, қаққан әкешіңді негізі жаман, енді дұрыс емес ойда болып жатса, балам қоя ғой десе, негізі тыңдау керек деген ойдамын. Қалай болып жатыр? Иә, түсінікті. Ал сіздің ойыңыз сондай. Иә, қарсы, ал бірақ мен сол қарсылығына қарамастан, ол атам, өзім анам ғой енді. Анамды көндіруге тұрсам, мен өзім айттым, маған сыртқы жақтан көп нәрсе келіп жатыр енді, мысалы, ше, негативтер келіп жатыр. Бірақ мен, иә, солар үшін енді мен өзім жақсы көріп тұрсам, өзім осы Асинатты қалап тұрсам, мен не үшін бас тарту керекпін? Енді анам менің таңдауыма қалай болса да көнуге мәжбүр дейсің ғой. Иә. Мәжбүр емес, жалпы көндіруге тырысам кәдімгі. Өзі анам жарайды балам, енді сенің таңдауың болса дегенде. Ананың рұқсаты тақырыбы енді сәлем Ерлан. Бірнеше мәрте талқыланды ғой осы студияда. Мысалы Ерланның таңдауы жоқ, анамның айтқанынан шықпаймын. Анам қарсы болса енді демек енді ол ақылды адам, өмір көрген, тәжірибе көрген. Анасының жаңағы ақылын тыңдаған бала жерде қалмайды деген сияқты сөз айтты. Ал егер мысалы ертең түбегейлі қарсымын деп жатсаң. Мен мынандай былай айтайыншы. Мен негізі жас кезімнен бастап ешкімнің ақылына жалпы құлақ аспадым. Иә, расында анамның ақыл маған айтпады емес, айтты, бірақ шешімді постоянно өзім қабылдайтын жас кезімнен бастап. Сол себепті де менде қазір айтып тұрған самой уверенно болып отқаным сол да, шешімді мен өзім қабылдаймын. Иә, ақылын айтады, қарсылығын білдіреді, бірақ шешімді мен консеквенция өзім қабылдаймын. Және ол шешімді ол қолдайды. Иә, осы уақытқа дейін қолдап келді и тағы да қолдайды деп сенемін сізді. Мұндай да үлгі бар екен ғой, ә? Мәссаған, иә, кенже. Шахкер мырза, негізі кейбір отбасыларды көреміз ғой, қазір ата-анасы қарсы болып жатты. Негізі екі жұпқа қарсы емеспін негізі, былайша айтқанда. Махаббат жасқа қарамайды деп жатады ғой. Және де сыртта бар ғой жұптар, которые бір-бірімен қосылады да, бірақ әкешесі қарсы болады. Кейін балалы шағалы болғаннан кейін мама папасы көреді де, жаңағы еміркеніп, жаңағы бала немерелеріне ашылып, сөйтіп рұқсаттарын беріп жатады. Батасын. Енді ол жағына өздеріңіз көре жатарсыз, жеке әңгіме ғой. Және де бір сұрақ қояйын дегенім, жаңағы кіресе алысымен Инстаграм реклама, содан кейін контент деп жатыр. Жалпы бұл сұраққа мен өзімше сіздерге сұрақ қояйын деп едім. Егер дәлелдеймін деп жатсыз, иә, сіз Асинат. Жоқ, дәлелдеймін. Инстаграмдарыңызды екеулеріңіз де өшіріп тастап дәлелдей аласыздар ма? Құдай ау, дәлелдеймін деп ешкім айтқан жоқ. Кенже, бізге ойлаған сияқты. Жоқ, ол жай ғана сұрақ. Иә, жай ғана сұрақ. Мен жауап берсем бола ма? Мен жауап берсем бола ма? Дәдір енді... Жоқ, назлы өшірмеңдер емес. Жалпы бұл бағдарламаға келмей жатып та, оның Асинаттың жалпы өзінің инстаграм болып, сол арқылы нан тауып отырғанда мен де, да, мен кішігірім өзінің контент арқылы. Ал мен осы жаққа келген, иә, менің айтуым орынды, инстаграм деп. Иә, осы жерде отырып, табысымның басым көпшілігін содан тапқаннан кейін, мен өшіремін деп айтпаймын. Бірақ мысалы ғой оған мынандай шақырса, сенің екі үйің бар, бірақ сен Асинатты жақсы көріп, Асинат сені жақсы көретін болса, ана бір үйіңді біреуге бере сал деген сияқты. Сондай. Ол өзінің мүлікі, жаңа өзін тауып отқан дүниесі, сондықтан осындай сұрақ қоймай ақ қойсын. Немесе танымал әнші келіп, мысалы Арсен мысалы, иә, ботаны таңдады ғой. Арсенге мысалы ботамен бақытты болғаныңды
Ботан жақсы көргенді дәлелдеу үшін онда сахнадан бас тарт деген сияқты дүние ғой. Кәдімгі Айсинатым бұрыннан бері айналысып қалған жүрген дүние. Контентімнен бас тарттым, бірақ Инстаграмнан бас тарта алмаймын. Тартпаңыз бас. Вот назло тартпаңыз. Жағдайларыңызды жасаңыздар. Осындай адамдар бар негізі бар ғой. Сіз қайдер провокация сұрақ қойып қоймайды екен. Сіз ешкім үшін білмейді ғой мына жерде. Ілияс, сен ше айым үшін кәдімгідей кез келген дүниеге дайынсың ғой. Айым үшін өзіңнің Инстаграмыңды өшіретін бе едің? Иә, айымның мамасы айтты ғой, тамақ беріп жүр деп. Енді сол тамақ беріп жүр емес, сіз Инстаграм мысалға күндердің бір күнінде айым шаршайды, сенің парақшаң енді аз оқырманың жоқ емес қой, біраз оқырманың бар, иә? Шаршайды бір күн, айтады, давай Инстаграм әлемінен екеуміз де кетіп қалайықшы деп. Бірақ та былай да, Камила хан ондай болмайды, өйткені айым маған сенеді. Болса, болса дейші. Дайынсың ба? Түніңді жарқыратар айың үшін. Өшім? Жаңағыда жауап берді ғой сұраққа. Ол айтты, мен өзім шешімді қабылдаймын, ақылын айтса айтады, бірақ шешімді өзім қабылдаймын және ары қарай менің ата-анам тек қана қолдайды ол шешімді. Керемет. Оны айтып қойған. Ал жарайды. Бәрін айта беремін. Жоқ, Ілияс Инстаграм деп қойды ғой, бас тартамын деп отыр ғой. Құдай-ау, жаңа айымның ата-анасы бәрі... Сіздің аузыңда, кенже. Бір бұйырмады ғой, бір сұрақ. Кенже не сұрағысы келіп отыр? Ілиясқа ала алмай жүрген қандай өші бар? Және таныстық жалғаса ма? Ата-ана қарсылығын көріп мүмкін Айсинат бас тартатын шығар. Мен анаңмен жаңағы тілге келгім келмейді деген сияқты, сөзге келгім келмейді деген сияқты. Жарнамадан кейін сұраймыз, алыстамаңыз. Қазбек пен Айсинат отыр. Әлі де өткен жағдайлардан кейін кішкене қайту, өз қалпымызға келу қиындау болып жатыр, бірақ болашақта Алла бұйыртса келеміз өз-өзімізге деп Қазбек бізге уәде етіп жатыр. Және кенженің сұрағы ма, пікірі ма қалып кеткен еді, иә, жарнамаға дейін. Жаңа не ғой, айтып отыр ғой, Инстаграмды өшіремін, өшірмеймін деген сияқты. Енді иә, соңына дейін сөзінде тұруың керек еді, өшірмеймін деген сияқты. Өйткені сен прав болып шығатын едің. Бірақ Инстаграмнан бөлек мынадай дүние бар. Жаңағы, ей, мен саған жаман нәрсе айтсам, жаман жаман даусың ғой. Ал сүйкімсіз деген неге сен айтайын, құрсын. Жаңа айтты ғой, айымды сені, ойбай, үйіндегілер эфирға қарсы болып жатыр, үйтіп жатыр, бүйтіп жатыр деді. Соның бәрін ести тұра, айың екен күніге бәрі рас болатын болса, эфирден алып өмірде шығып кететін еді, өмірде жалғастырып сол жерде жүретін еді. Мына жерге қонақ болып келіп тұратын едің. Просто шыққан жоқсың, өйткені саған эфир керек, ішім күймейді, просто тағы бір қыз жылап қала ма деп қорқамын просто. Кенже, шығып кетейік па? Шығып кетсін. Мен сен шыққан керек емес. Шығып кетсін деген сөз шығып кетсін деп отырсың. Шығып кеткен. Типа мен шық десем, ал шықпаймын деген кеп отырсың. Шықпаймын деген кеп отырсың. Сумен жүріп кетесің ба еле? Жоқ. Өзің бастадың. Мен сені мақтап келе жатқанда негізі Ілияс пен айым тақырыбы өтіп кеткен. Қазір Қазыбек пен Айсинаттың тақырыбы. Айсинат мынандай сұрақ қойып. Жалпы Қазыбек максималды түрде өзінің шынайы жауабын беріп отыр, иә? Қазір енді әрине жағдайға анам мәз емес. Бірақ енді шешімді өзім қабылдаймын және менің бақытымды көрсе анам тек қана қолдайды мені деп отыр. Сізге бұл жауап қалай? Негізі әйел адамдікі ер адам арқылы разылығы дейді ғой, ал ер адамдікі анасы. Анасының разылығы болмаса, онда біздің отбасыда береке болмайды. Бірақ разылығы жоқ деген сөз емес қой. Қазіргі таңда дейді. Ал қазіргі таңда мен енді Қазбекке сеніп отырмын, ары қарай анасымен сөйлесуіне байланысты. Егер де әрине анасы қарсы болса, онда көнеміз. Онда мен де жаңағы қадалып тұрып алмаймын дейсіз. Жоқ, жоқ, жоқ. Ата-ананың разылығысыз қандай дүниені бастауға болмайды дейсіз. Бір жағынан ол да дұрыс жауап. Ол да дұрыс жауап. Өйткені Мадина айтып жатыр ғой, жаңағы ата-аналары қарсы болса да қойнына немересін алған кезде баталарын беріп жатады деп. Бірақ керісінше де болып жатады. Қойнына бір емес, 5-6 немересін алса да
түбінде мен саған айттым ғой, бұл қатынды алма деген сияқты күн көрсетпей, әсіресе сол ене мен келін мәселесі туындап, содан кейін ажырасып кетіп жатқандар да бар. Әрбір ана өмірге баласын алып келген соң, сол баласына деген арманы, мақсаты болады да. Балам осындай болса екен, осындай келін алса екен, немесе осындай отбасы болса екен деген секілді. Может, ол кісінің де өзінің арманы бар шығар баласына деген. Сол себептен ол кісінің разылығы міндетті түрде. Енді ең бастысы бәрі оңынан шешілсін. Маған ұнап отырғаны Қазыбек ештеңені жасырып отқан жоқ. Қалай бар солай айтып отыр. Бірақ енді егер сіздің көзіңіз жадырап, жайнап, күлімдеп тұрса, Қазыбектің бақыты кәдімгі бетінен шығып, жасыруға мүмкін емес болатындай бір жағдайда болса, онда менің ойымша кез келген ата-ана қандай планы болса да, қандай жоспары болса да баласына, баласының бақытынан артық емес ол жоспар. Баласының көзінен бақыт көрсе, менің ойымша кез келген ата-ана баласына бақыт тілейді ғой. Таңдағаны осы ғой, жүрегінің қалауы. Аман болсын шайтеуір деп, олдар да батырларын береді. Өйткені енді біз түсінігі терең, кең халықпыз ғой, қалай болса да. Таныстық жалғасады ғой. Әрине жалғасады. Асинат, бай келсекші, келесі жолы келгенде видео таптың аяқтай дайын. Кәдімгідей барлығын орнына қойған, жоспарды құрған, дап дайын, кәдімгідей өзіне не керектігін білетін, мүләйімсіп, бүйтіп көзі мөлдіреп отырмайтын Асинатты көргім келеді. Жарай ма? Жақсы күндерде кездесейік, шығарып салайық.